Алматыда тағы да жер дауы шықты. Қала іргесіндегі Думан ықшам ауданында пәтер жалдап тұратын 2000-дай адам Алматы облысы Талғар ауданына қарасты 74 гектар жер телімін басып алды. Заңсыз түрде. Енді олар биліктен осы тоқымдай жерлерді заңдастырып беруін талап етіп отыр. Ереуілші топ тәртіп сақшыларының күшімен таратылды. Бірақ бұл бұлғақтың біразға созылатын түрі бар. Есболат Айдабосын жер дауы жайында. Оқиға 1 мамыр күні басталған. Ел жұрт мереке тойлап думандатып жатқанда Думан ықшам ауданының тыныштығы кетті. Баспананың тауқыметін тартқан жұртшылық 15 жылдан бері бос жатқан 74 гектар жерді өз бетімен басып алды. Мінекей 3-ші тәулікке аяқ басып барады. Жағдай біршама тұрақталғандай. Жиналған халық тәртіп сақшыларының күшімен таратылды. Әсіре белсенді деген 200 азамат қамауға алынды. Олардың 30-ы сот шешімімен 10 тәулікке жабылып, қалғаны босатылды. Бірақ ереуілші топ әуелгі талабынан әлі айныған жоқ. Бізге ақша бер, біз коттедж сатып аламыз деп отырған жоқпыз біз. Біз коттеджде тұрайық, балкон ыстық суы да керек жоқ. Бізге мынандай тауық қорада өзіміздің шаңырағымыз, өзіміздің келетін қонағымыз, жақсылап ұйықтағымыз келеді бізде. Бала шағамыз ойнасыншы деп. Сол жердің бәрін неге мынандай халықтарға таратып бермейді? Бұлардың бәрін ешкімдер бәрі ойнап жүрген жоқ. Бәрі квартиранттар, бәрі өсті жан бақсы үшін жүрміз осы жерде. Соны беруге болады ғой. Сарқыт Зайыбы Байжомарт екеуі 5 бала тәрбиелеп отыр. Алматыға келгеніне 15 жыл болды. Пәтерден пәтерге көшіп тентіреп жүр. Әлгі жер басып алушылар тобырына қосылудағы мақсаты да осы мехнаттан құтылу болатын. Көп балаң бар деп алмайды квартира. Сонда біз қаңғырып жүруіміз керек па өстіп, біз бала шағамызды ертіп ап, саған сияқты. Жайды қазір квартираны шығарып тастайды. Сонда біз қайда барамыз? Көшеде қаламыз ба? Десіз де көшеде қалуға тура келеді. Ешкім кіргізбейді мынандай оқиғадан кейін, естіп жатқаннан кейін. Ең құрса бір ұлттарақтай жер берсе бізге жетеді сол. Тұрғындар басып кірген жер тура Алматыдан Талғарға барар жолда тұр. Бұрындары егіс алқабы болған көрінеді, кейінгі жылдары әлдекімнің меншігіне өткен, бірақ игерілмей бос жатқан. Қазір ол аумақты тәртіп сақшылары түгелдей қоршап, күні түні күзетіп тұр. Бүгінгі күн негізі тыныш өтті. Халықта сабасына түскен секілді. Жергілікті әкімшілік пен саяси партия өкілдері көше аралап басу айтып жүр. Бұл жердің сонша уақыт бос жатқандығы, басқасы, тағы басқа, тіпті оның иесі кім екендігінің барлығын ақпарат білу халықтың құзырында жоқ дүние. Осының барлығын толық ақпарат тарату арқылы халықты ашындырып, халықты шығарып, халықты сорлатып отырған ұйымдастырушы топ бар. Ендігі әрекет сол ұйымдастырушы топпен болу керек деп ойлаймын. Жалпы жер басып алған 2000-дай адамның бәрі баспанасыздар екен. Біз тілдескен азаматтардың көбі өздерінің заңсыз әрекет жасағанын мойындайды. Бірақ олай етпеске шарамыз қалмады дейді. Олар билік Бұқараның жағдайын ескеріп, басқа жақтан болсын жер берер деген сенімде. Есболат Айдабосын, Ерболат Қуаныш, Қазақстан ұлттық телеарнасы.